Бурабай курорттық аймағы. Бурабай Көкше өлкесіндегі ғажап мекен. Бурабай ұлттық паркының жалпы аумағы 83.510 гектарды құрайды. Оның 47.400 гектары орманды алқап. Ұлттық парк республикалық деңгейдегі ерекше жүйе бойынша қорғалатын табиғи орындардың қатарына жататын мемлекеттік мекеме болып табылады және Қазақстан Республикасы президентінің іс басқармасы қарауында. Бұл жерде өсімдіктің 757 түрі бар, оның 12-сі қызыл кітапқа енгізілген. Жалпы табиғаттың осындай бірегей түрленуінің бар құпиясы осы өңірдің топырақ құрамымен тығыз байланысты. Бурабай қалашығындағы курорттық аймақта тастан жасалған әртүрлі тас түзінділер бар. Бір таңғаларлығы, бомбалаудан кейін шөлді даланың ортасында тас үйінділер шашырап жатыр. Ал Көкшетау тауларын көгілдір таулар деп атайтыны, өйткені оның аспаны көкпеңбек түсті және бұл жердің ауасы да тап-таза мөлдір. Бурабай қазақ даласының ортасында орналасқан тамаша жер, сиқырлы оазис. Бурабай өзінің мінсіз табиғатымен, таза ауасы, мөлдір көлдермен, жұмбақ тау шыңдары және мәңгі жасыл қылқан жапырақты ормандарымен кез келген адамды баурап алады. Бұл жерді көпшілігі Көкшетау тауына байланыстырып, Көкшетаудың інжу маржаны деп атайды.